Өлінің де шөбің де ұссы маға туған ел, ойын қырын төсің мен үректесін туған ел. Арқайсымызға да ата-бабаларымыздың үрті туған өскен еріміз үрек түрінде. Икон халқ ауылының бондырауылы өзінің айттырылған берекетлі белгілі әдемлері мен белгілі кімлер екен олар. Еріңіз бірге танса. Туған елдің ері енет су сербет дейдін оғайда. Бұй ерлерді сенің ең юқ адемлерің яшайды. Күннің козы бөтенде бек өз ертінде ярқырайды. Өлінің шешекейдің иісіша алемет қоқиды. Құслар тек саға деп сарнайдылар. Ене сол заман насыплі мен бұй ерлерді туғаныма дейсін. Ноғай районның икон халқ ауылының бондыр яғында түрлі мүлетлердің елшілері яшайдылар. Ең манелісі татымлықта яшайдылар. Ноғайлар, орыслар, шеркешлер, корейлер, бірлік, әдемшілік, қонақ байлық, бауырмалық, бағалықларды бас есап етіп сайлағанлар. Бұн олар барысы ауылдың сылы яшаушысы, әуелді орыс тіл әмәдәбиет оқытушысы Клавдия Николаевна Бондареваны йоқламаға келгенлер. Клавдия Николаевна! Клавдия Николаевна! Бондар микрорайоны Клавдия Николаевнадың ата-бабаларының тұқымы маңаталған. Айтпаға қысқай ақылының атасы Николай Бондарев біріншілердің санында бұй ақыларға көшкен, бірінші болып үй қоралы болған. Сол елларда Бондаревлердің меканы ең икон, ең ярасық деп саналған. Тура үйінің янында Николай Бондаревтің өз түрмені болған. Солды да тоқтамысым қоңыз сауылардың яшаушылары бидай тарттырмаға бондарға келгендер. Бұрынғы түрмен сөлігі дейім ауылшылардың есінде. Бұлайда тұраттаған еді түрмен. Түрменнен мұны деп арық баратан еді. Енді со түрменге көтерісі келіп, бидайларын әкеліп кететан еділер. Оны еттіріп кететан еділер. Қарт бар еді Николай, қайдай ару таңғарт еді. Көтерісінде күліп, расып, күліп, озғара тан еді. Көтерісінде ару сөзін айтып. А мен өзім бала болып, со мельницада қайғым. Көрге оқманда мен ондай затты, анда механизм көрсетсе, бронзовый икун шестерне. Су айландырады. Су келеді, айландырады. Наларды қорқыста да анда не тұрады, водяной, не затты білесің, албаслы, ашы, албаслы, су, бір қысқай ақыл дейділер, не дейділер затты. Бүгінде есімде түрмен. Сот түрменде қайтып бір ана қалақлар айланып, су деп қашашылып, сонадан ұнды шығарылатан еді. Бұлайда орыслар яшы, көп орыслар яшаған, Малкинлер яшаған, Кругляковлар яшаған, Богдановлар яшаған, на орам саулай орыслар еді. Ана орам корейлер, шеркешлер, ноғайлар, сөйтіп қарысық еді. Ана орамда саулай орыслар яшайтан еді. Көтересі бір-бірісі мен бір әйелдің адемлердей болып яшайтан еді, бек сыйлай айтан еді бір-бірісін. Анерді Карпенкалар, Неналар, Бондаревлер, ана бір ұлы Бондарев яшайтан еді Анерді. Өпшім, қарысық болып, бір-бірісін сүйіп, сыйлап яшаған бұтырысты. Отец был обыкновенный, простой, рабочий человек. Вот через эту дорогу, вот где будка стоит. Менің атам құлықша елден болған. Түрменге көп адем келетан еді. Атам біреуді де қайтарып ебермеген. Ол біраз қолай яда қолайсыз яшайтан әйелдерді айырып білген. Амаллары болмағанларға тегіне түрмен айландырған. Сегіда иметь у себя муку. И никому никогда отец мой не отказывал. Всегда принимал, иногда даже не брал никакого отмера. Жалел людей, он отлично знал, какая семья богаче живет, какая семья беднее. Бедным иногда даже сам оказывал помощь. Ну, в чем они нуждались, а именно в чем это кусок хлеба. Значит, он не брал никаких отмеров. Вот так вот мы жили. И сколько у вас было в семье? В семье у нас было... Восемь детей и двое родителей, 10 человек. В
Все жили дружно, и с соседями дружили, дружно жили, хорошо жили. Словом, никогда ссор у нас не было ни среди соседей, ни по отношению к соседям, ни по отношению к нам от наших соседей. Жили отлично, жили хорошо, как живет обычно одна дружная семья. Сол заманларда ауылда бірінші телевизор Николай Бондаревтің үйінде болған. Кеш сайын берекетлі әйелдің азвары ауылшыларға бала бақаға толып, ақыр түрлі телеберулерді қарағанлар. Ондай естелікілі шақлар қалай мұтылсын? Бірінші телевизор бар еді оларда. Саулай, мына қырдағы сикалі орам дейміз, со орам адамларды, мына алдыдағы ойдағын адамларды келіп, телевизор қарайтан екі. Телевизорды терезеге салған еді, көтерістен етсін деп, көрсін деп. Көбісінші балалар ұйқылап қаладылар. Қайдаманда хоккей барайым, футбол барам, көтерісінде қарайтан екі. Таң, үшім, 12 сәт кеші наларды. Есімде қаған 64-й годта чемпионат мира баратан еді, по футболу. Лев Яшин ойнайтан еді, знаменитый. Со заманда біздікілер, біз құры мен туы, бізді құры бондырлар туы. Саулай ауыл. Саулай ауыл жиылып келіп, үйге сыймай, Клавдия Николаевнаның ақасы Николай телевизорды шығарып, терезеге салып, қаралы Саулай адам, со футболды қарайтан еді. Өзімен де футбол бек мода деді. Саулай ауыл ойнайтан еді футбол. Баласты, иконды, кішкейді, орам-оранман ойнап, командалар бар еді сондай. Сонан кейін аруа деген болған, нанның атасы сөйлеп айтпай. Ноғайша сөйлейді. Саулай дуаларға барады ясық. Саулай затлар етеді. Қамат етеді. Сонда біздің ақсақалдар жиылып айтады екен. Николай, сен уже көтеріп білесің, сонда ноғай болып ястар деген. Ауылдасын кім болса, аданасын сол дегенше, терең ойланғанда ауылдасын аданасыңнан да артық. Неге десе, қиынлығында да, яқшылығында да бірінші болып ауылдасын етеді. Біздегіндей татымлық сөйле бек азырасады. Бір заманларда аталарымыз бұяқларда яшап қалғанларына біз бұр күнде өкінмейміз, дейділер Бондардың яшаушылары. Шынтылайды, бұ ерлерде адемлерді мүллет бойынша «Мен ноғай, сен орыс, сен шеркеш, сен корей» деп айырмайдылар. Сау орам бұр икон татым айылдай болып яшайды. Менің бала шағым на Бондарда кеткен деп айтпа болақпын. Ақым қарындасы Айшат Созарукова на хуторда яшаған, сонда көп келіп тұрады анем балалай. Йолдасларым бар еді, корейлер көп яшайтан еді мында. Олар икон-икон участоклар етіп, не ресеге тан еділер. Солардың ішінде мен бірге оқитаған балаларды бар еді. Ли Рима, Хигай Анна, Пак Петя. Келіп солармен общаться етіп, қатынасып, сөйлесіп, хабарласып, сөйтіп кетеді анем, бірге ойнап. Айымды бек сүйеді анем, ақам қарындасын, сонда келеді анем. Бек ару елі болып қаған менің үйрегімде, мына ерлер. Бек сүйемін, Бондарды бек сүйемін. Мұнда көбінше көп балалар болған семьялар еді. Бізде ет адам болады анек балалар. Атамыз учитель еді. Сон үшін мен учительдерді бек сүйіп, сыйлай танем. Балалығыңыз татымлықта ұзған сонда? Бек татымлықта. Нерде яшағанлар орыслар, ноғайларда. Қарашайда бар еді. Солармен біз татым болып, язда, су бойында, суға түсіп, зауқланып жүре танек. Бір-бірімізді қоршалай танек. Біреу абижат етпей танеді бізді. Бондар десе, ариямыз көріне танеді, сөйтіп сүйіне танек. Бондар сондай әлеметтер, мұнда әрбір қоңысыдың ерек елуын сезесін. Кішкей сабиге дейім сені сыйлап, әліңді күніңді сораса, көңіліңе дәру болады, дейді Абдулқадырдың ұлы Муса Найманов. Менің нағашақаларым тұратан еді. Найманов Мамед, Найманов Белял, Найманов Батал. Мұны айтамызда, неағы Бондар, неағы веселый хутор деп, әндетаныңыз, науы границамыз еді. Сонан, менде яшау елінде сөйтіп болды, кедім мұнда, яратып адамдарды.
мына менен алдын сөйлөгөн тахирге растыкта. Сонан бери келе-келе жолдас болдук, не болдук. Соңунда алган планымды таслап, Адыхабылда да токтомуста да планымды. Мында келдим. Мына суя арда турмаган, мында ару жер эди, адамдар татым жашайдылар. Билесиз, мына кыйын жашоолардан соң көтөрүштү бири-бирине ашы жардамласып, мына сөйлөдү соо калган энти. Бондурду низа үчүн сүйөмүн мен. Куру айтканың стоит мага бир жардам этишиңиз деп. Жыйылады көтөрө не кыйынлык болсун, не ийгилик болсун, не незат болсун. Сөйлөгү заманда да сондой татымдыкпен жашайбыз көтөрө. Мына биздин орабыз байда Бондурдагылар мына Ясар айтып алды. Бирөөдө бир ши болсо көтөрө, бир проблема не болсо, ийгилик болсун, кыйынлык болсун көтөрө, мында сразу жыйылабыз бирибизге помогать. Мына болот көп случайлар, наводнение, анадай мынадай бирөөдө бир ши болгон саулай жыйылып, бирибизге жардам этип сойуп жашайбыз. Клайда мына Клайда Николаевна мен биз 70-нчи жылда көшүп келебиз мында ши примерно. Первый, второй класска мен барып бастаган заманда уже мен сол балалыгымдан үлкөн учитель деп биле таанам, үлкөн уже возраст. И сүрөдө мына сол форманы турат сол как будто бы бир 50 жылдан артык колго кеткен борош болду бизде. О директор болуп кеткен, не болуп кеткен. Клайда Сөймөрө коңсу болуп турабыз. Сөйлөк заманда Клайда Николаевна мен көрөмүндө деп коңго не чыгат окуу секилде. Чыкса көрсөм Клайда Николаевна, давайте я вас отвезу в магазин. Погода ару болсо, когда хорошая погода, я уеду. Нет, нет, спасибо, хорошая погода, я пешком пойду. Яңгыр яуса, кар яуса, суук болсо, эл болсо, не болсо бараман дейт. Сузаман согласие берет барма деп. Акетип эле келебиз тукуму. Баряк жагына, бирака барамын деп чыкса, или Адыхабылбетке яслар бирөө көрсө, сразу барып, Клайдникова кайда барасың, акетик сенине деп. Кичкене бертин ашы бирге өскөнбүз байда. Клайдникованы бек икон уважение. Бек сүйөт адамдар байда. Бу жерлерге менин атам көчүп келген. Мен о заманда балем. Третий класс тутулган тогайда турганбыз биз. Тогайдан папа мында кулукка көчтү, сонун аба экебиз көчүп келип, мында планыбыз бар эди, сона үй салганбыз. Сол үйдү салып 64-тү көчтө жылда уже көчкөнбүз. Окончательный салай акамда акам неде турат, центральный усадьбада турат эле. Мына көргөнүм анагы салай суягар эди, мына салай терек эди. Адыхабылга бара турсаң икөө агачтыкка барат анең. Агачтын ичинде адашпа болот, сондой агачлык эди булай. Мына усалай агач эдик. Анак Адыхабылдын түбүнөн мына усалай агачлык болуп турат анең. Ичинде арба жол, отун нежи жатан эки мындан беш алатан заманда. Клавда Николаевнады оло биз менен ясы эди, Клавда Николаевнанын Валера деп оло бар эди. Биз менен ясы бирге ойнойт анек. Бирге барат анек, ашы Клавда Николаевнада да икон сат бар эди. 1951 жылда атам менен анам жашагандар югарыда ауылда югарында. Сүрө каскад деп айтылат, сол жерде биринчи болгон. Атам Кылгыткер райисполкомда, анам да Икунхалский район боюнча заманда сельсоветте секретарь сельского совета болуп Кылгыткер. Балаларга школга бармага жок боле Адыхабылга деп көшкөн уй булайга исаандар мындайдын артында мен атам анамдын үйү. Бондарев Николайдын үйү биринчи болуп салынган. Ондан соңда 2-3 үй орустар эди. Мен атам менен анам салгандар үйдү. Сонерге көшкөндөр, мисалы чет акыдан черкешлер, унаджевлер. Ондан соң көшкөн сонерге орус Верховцов деп, Антон Верховцов деп. Антоннын ана шетинен жашайтан эди корейлер, пак, мисалы тукумдарын эсимге түшүрө алмайм. Бир алты семья жашайтан эди корейлер. Сол корей балаларман, орус балаларман, черкеш балаларман көтөрүбүздү былай да өскөнбүз. Бондурда түрлү миллеттер ауылдаш болуп көп жылдардан бери тупаклыкта, татымлыкта, кардашлыкта жашайдылар. Ногай юрт оларды өзүнүн кушагына алган. Ядымызга бек якын жер. Биз кайда болсак да, асыгыслы, жүрөк телезүүбүз менен мында кайтабыз
дейді Бондардың сыйлы яшаушыларының бірі, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы маданият құлықшысы Мұратхан Түркменова. Кішкей баладан өскен ерің әлбетте бек тәтілі болады. Қаяққа барсанда мана қаралдыға көтере шауып келетаным, асығып келетаным. Сіз көресіз татымдықты қайды екен. Мәне Кабардаевлардың төгіруінде яшайман. Саулай төгірім Кабардаевлар. Сау болсын яслары, маа қардашым деп тұрадыр. Сау болсын кеншеклер. Көтерем менім саулай жүрегімге ететін сол кеншеклер сау болсынар Кабардаевлар. Менің бір родной әпкем деп тұрадыр маған. Татымлық бек бар. Ел сайын өздерді сондай әдетлі адамлар. Ел сайын міне мына орамда бізде озады садақа. Афенді әкеліп, афендіді оқытып, икон адамларға да ашырып, оның балаларға да ашырып, міне тек бір ана имада да сондай икон садақа еттік мұнда. Сау болсындар, озаттар болады міне мына татым ару кеншектерімен. Разыман ешайтан ерімге, сүйемен ешайтан ерімді. Баладан, мына қарылдан кеткемен, халыққа белгілі болып, ентеді яллақ тағы да әру болғандай бондыр Аллах етсін. Иконхал қауылының яшаушысы Майок Баисова бір иларда ауылдың басшысы болып сілеген. Сол себеплі ол тоқтамыстың бары яшаушыларын игі таныйды. Мен біліп, на советте құлы ғыткемен 10 ел председатель совет болып. Бондарский хутыр ару бергілі адамлар көп мінді. Мен Ислам Хаджи Исламыч Итляшев деп бар еді, секретар парткома. Сон айелі, не Тахир мінді болды. Внуғы, жиені, Ислам Итляшев отырлайды. Хасан военный болып кеткен, военный болып қылып отырды. Түркменова Мұратханды айтыме яңылардан заслушыны работник культуры алған. Бек айел, бір-бірімен дос болып, бір-бірімен ару болып яшайдылар. Кабардаевлар мене бұлайда белгілі. Көтір қарасам, соларға зауқланамын. Еркехан Язық, со дөрт ұлын ару өт баяғы сүне салып, соларды Рашид Язық кеткен, сөйлі үш яс болып қағандар. Ну, кеншеклер де бір ару кеншеклері бар, айел, ару айел. Бір-біріне васқоз болып, бір-бірімен сүйіп, не Клавдия Николаевна орыс болса да, соны қалдырмайдылар, соны бірге қоршалап тұрады. Жұмакулов Батырдың айелі, көп бала болып, оларда мінелі Уда, Марита айтылғандар адамлардың несінде. Өзім ойыман қарап, мен советте қолы өткенде, мындағы адамлар айтқан тілегіңді етеділер. Құлық етпеді шалысадылар, адамын дос болып яшамады шалысадылар. Қарасам соларға сүйінемен. Наларды, от мына Бондаревский хуторының адамларында бір-бірін сүйеділер, бір-бірімен ару болып тұрадылар. От ол көтерзаттан даруында қиыны заманда, қиыны дүнияда неткенде бір-бірін тасламай, мен Клавдия Николаевна қоршалап,
орысы кенті білдірмей, сонымен бір болып тұрадылар олар. Сонда сүйіп тұрсалар, көтересін оғайлар, көтер әлемет бөлігі яшау. Айтпаға Бондырды Саурасиеге белгілі болған ерші Ислам Итляшевті әйелімен яшайды. Оның көп ерлары халқларды біріктіріп, татымлыққа шақырады. Салам алейкум, небеса высокие, творение великого Творца. Салам алейкум, счастьем окрыленные, людские благородные сердца. Салам алейкум, братья, сыны, жети, салам тебе, долой и короча. Мой Аллах.